Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетсу телеарнасының эфирінде Жетсу адалдық алаңы хабары. Жобаның мақсаты адалдық пен парасаттылықты насихаттау болса, жоба осы хабар барысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарылып жатқан жұмыстармен де таныстырамыз. Судьямыздың бүгінгі қонағы Балқаш ауданы әкімінің орынбасары Дәрібаев Бауыржан Темірғалиұлы. Судьямызға қош келдіңіз. Рахмет, саламатсыздар. Иә, ауданның сәлемін ала келген шығарсыз, иә? Ел жұрт аман есен. Әрине, аман есен. Жақсы. Бауыржан мырза, енді осы студиямызға келген әрбір қонақ осы жемқорлықты жою бойынша өзінің тәжірибесімен, ойымен бөлісіп жатады. Жалпы сіздің ойыңызша сыбайлас жемқорлықты, адалдық пен парасаттылықты, әділдікті, шынайылықты насихаттай отырып жеңуге бола ма, жалпы алдын алуға бола ма? Әрине, қазір енді бүгінгі көтеріліп отқан мәселе, үлкен өзекті мәселе сыбайлас жемқорлықпен күрес, оның алдын алу мақсатында енді бұл мен тек қана біздің ел ғана емес, дүние жүзінде таралып отқан індет. Бұны мен енді қазір осы бір орган ғана емес, мемлекет болып күресуіміз қажет. Бұл онымен күресу үшін әрине әр адамның бойында өзінің ұлтына деген патриоттық сезімі болу керек. Жаңағы өзіңіз айтқандай адалдық, парасаттылық болу керек. Осыларын бәрі қатар жүріп, отанына беріле қызмет еткен жағдайда әрине бұны жеңуге болады сыбайлас жемқорлықты. Бірақ енді өзіміз күнделікті көріп отырғандай, телеарнадан да басқа жақтан да көріп отырмыз, бұл өте тамырын тереңге жайып кеткен. Мысалы, өрмекшінің торындай бір шырма баған үлкен дерт, індет деп айтса да болады. Бұмен енді ел болып күресуіміз қажет. Қазір мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің осы облысымыз бойынша департаменті 2020 жылдың 9 айында Балқаш ауданында жемқорлыққа қатысты қылмыстық іс тіркелген жоқ дейді. Жақсы екен. Жалпы не істеп жатсыздар осы алдын алу үшін, аудан бойынша? Жалпы осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес, осының алдын алу мақсатында мына Қазақстан Республикасының 2015-2020 жылға арналған осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы алдын алу шараларының стратегиясы бар. Осы стратегияға сәйкес аудан көлемінде де біз біраз жұмыстар атқарып жатырмыз. Қазіргі күнде аудан көлемінде осы арнайы тиісті мамандардан және қоғамдық ұйымдардан құрылған топ жасақталып, штаб құрылған. Осы штабтың отырысы бізде жүйелі түрде өткізіледі. Мен өзім төрағалық етемін. Мысалы, әр аптада екі рет штабтың отырысы өтеді. Әр бейсенбі күні осы тікелей эфирде, әлеуметтік желіде, Facebook парақшасында біз үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз. Яғни лекция, баяндама оқимыз әр штаб мүшесі. Бұл бізге жүйелі жолға қойылған. Сонымен қатар жаңа айттым ғой, әр аптада екі рет отырыс өтеді. Ол жерде біз 2-3 бөлімнен тыңдаймыз, сол жерде атқарылып жатқан жұмыстарын тыңдаймыз, жіберіліп жатқан кемшіліктер болса, оны қалай түзету керек, қандай жолдары бар, соны қарастырамыз. Сонымен қатар бұл бізде аудан көлемінде әлеуметтік желіге барлық әкім, аудан әкімі, әкім орынбасарлары, бөлім басшылары түгел осы тікелей эфирге шығып отырамыз кезек-кезегімен. Бүгінгі күнге дейін 17 рет эфирге шықтық. Сыбайлас жемқорлықтар жөнінде және ағымдағы мәселелер бойынша біздің есебіміз бар. 2526 адам қатысты, 516 сұрақ өзінің шешімін тапты. Енді бұл мәселе бойынша да басқа да көптеген шаралар атқарылуда. Енді жаңағы мысалы атап айтсақ, үгіт насихат топтары ауыл-ауылдарды аралап отырмыз. Әр 15 селық округ бар ауданда, осы 15 селық округті аралап үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп, сонымен қатар мысалға осы 15 селық округте бізде 15 билборд ілініп тұр. Мынау мысалға аудан тұрғындарының, ауыл тұрғындарының осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы құқық бұзушылығы, қылмыстық фактілер анықталған жағдайда қал орталығының 14-24 ақпараттық орталығы жұмыс істейтіні жөнінде нелер ілініп тұр. Сонымен қатар жаңағы біздің осы топ осы өңірлерді дамытудың 20-20 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасын іске асыру мақсатында бөлінген қаражаттың тиімді пайдалануын талдау мақсатында бір аудандық әкімдікке, 15 ауылдық әкімдікке, 14 бөлімге талдау жұмыстары жүргізілді. Оларда былай аса заң бұзушылық байқалған жоқ. Бірақ та жаңағындай өзіміздің заңгердің жаңағы әдістемелік ұсыныстары берілді. Енді осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы жас мамандарға қандай талап қойып жатыр жұмысқа келіп жатқан?
Жас мамандар әрине ол мемлекет қызметке келгеннен кейін мемлекет қызметкерінің өзінің талабы бар, өзінің тәртібі, стандарты бар. Оның сыртында осы қазір кезде президентіміздің өзіміздің беріп отқан тапсырмасы осы ашықтық, жариялық, халыққа жақын болу, білімді болу деген сияқты тәртіптер бар. Осыларды талап етеміз кеге маманға. Онымен қатар жаңағы халықпен жұмыс бұл жерде, халықпен тікелей жұмыс дегеннен кейін әдепті, инабатты, парасатты, сыпайы болу керек. Бұл енді мемлекеттік қызметтің абыройын көтеру үшін осындай тәртіптер міндетті түрде сақталу керек. Мемлекеттік қызметке орналасу үшін міндетті түрде бір таныс тамыр керек пе, әлде әрқайсысы өзінің өтінішін беріп? Жоқ, қазір мемлекеттік қызметкер үшін әрине тест тапсырып, тесттен өтіп келгеннен кейін арнайы конкурстық комиссия бар. Конкурстық комиссияның негізінде өзінің комиссия мүшелерін сұрағын қоя отырып, қабылдап аламыз. Бұл жерде ешқандай тамыр таныстық деген не жоқ, мәселе жоқ. Мысалға, міне жақында ғана бізге, мысалға бір ауыл шаруашылық бөлімінде агрономның орны босады. Осыған қарасаңыз, Шымкент қаласынан, оңтүстік Қазақстан облысынан бір маман түсті жаңағы. Сосын тағы осы Алматы облысының өзінің бір маман түсіп, екеуі де осы жерден бізден жаңағы конкурстық комиссиядан өтті. Сол кезде қарасаңыз енді ешқандай шектеу қойылып жатқан жоқ. Шымкенттен келіп анау Алматы облысының шетінде жатқан Балқаш ауданына келіп жаңағы конкурсқа қатысып жатыр мысалға. Осының өзі де қазіргі уже дамыған ашықтық, жариялықтың бір белгісі шығар деп ойлаймын. Мемлекеттік қызметке қазір оқу орналасу ашық. Сіздерде мынау сервистік әкімдік ертеректе ашылып қойды ғой. Бізде Балқаш ауданында мына Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Кемел Тоқаевтың халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасына сәйкес оның сыртында Алматы облысы әкімінің қолдауымен әр аудан қалаларда осы сервистік орталықтар ашылып жатыр, әкімдіктер. Оның ішінде біз Балқаш ауданында да өткен Балқаш ауданының орталығы Бақанас ауылында өткен 2019 жылы ашылды. Бұл жерде қазір бізге негізгі халыққа қажетті үш бөлім сосын Бақанас әкімдігі орналастырған. Ол жерде 24 қызмет, мемлекет қызметінің түрі көрсетіледі. Енді ол жерде жаңағы өте қажетті жер қатынастары бөлімі, сәулет және қала құрылысы бөлімі, тұрғын үй және коммуналдық шаруашылық бөлімі орналасқан. Сонымен қатар Бақанас әкімдігі. Бұл сервистік әкімдік өте халыққа қазір тиімді, өйткені бір жерде бұрынғыдай бөлек-бөлек ана бөлімді, мына бөлімді іздеп жүрмейді. Бір жерде жерге қатысты құжаттарын жаңағы рәсімдейтін болса, қасында жаңағы архитектура, сәулет, қала құрылысы отыр. Екеуі бір-біріне қатысты ғой. Екеуі екі жақтағы зданияда отыратын болса мысалы, анда жүгіру керек, мында жүгіру керек. Тиімді халыққа қазір жақсы жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі күнде 10 ай ішінде мысалы бізде мемлекет қызмет көрсету туралы айтып өтсем, 26 мемлекеттік қызмет көрсететін органнан 5286 қызмет түрі көрсетілді. Оның ішінде бізде мына ішкі бақылау бөлімі де бар. Бұл кісілер де күнделікті осын бақылап отыр. Бізде уақытылы жаңағы жауабы қайтарылмаған мемлекет қызметтер бүгінгі күнге тіркелген жоқ. Оның сыртында жаңағы айтады ғой, open space ашық алаңқай дей ма технологиясы бойынша. Мысалы аудандағы 23 мектеп болса, осының 90% соған көшті. Екінші қабаттан бірінші қабатқа көшіп жаңағы ашық әйнекпен қапталған кабинеттерде отырып жаңағы өзінің мектеп оқушыларына болсын, ұстаздарына, ата-аналарға, жалпы халыққа жақындау үшін осындай неге көшірілді қазір бізде. Ол да болса жаңағы осындай бір ашықтық, халыққа жақын болудың бір несі, септігі. Басында кішкене үйреншіксіз болған шығар, иә, мектеп басшылығына. Әрине, олар енді анау жоғары қабатта басшы бөлек кабинетте тығылып отырып алған, а қазір мен ашық. Әрине, басында үйренбейді ғой, қазір енді үйренеді ғой. Әр нәрсе өз нәтижесін беріп жатыр дейсіз ғой. Өз нәтижесін беріп жатыр, әрине, ол тиімді ғой, қалай айтқыса да. Мынау індетке байланысты бірталай енді жұмыста тоқтап қалды, иә, уақытысында. Жалпы Балқаш ауданындағы мына туризмге қатысты әсері қандай болды? Балқаш ауданында әрине енді бізде бұл пандемияның әсері бар. Бізде енді туризммен бір керемет көп не болмаса да демалыс орындары бар. Оған енді пандемияның әсері болып отыр. Бірақ енді бізде қазіргі күнде бізде Балқаш іле резерваты құрылған былтырдан бастап 415 мың гектар жерін алып жұмысын бастаған резерват.
осының негізгі резерваттың түпкі мақсаты туризмді дамыту, барысты әкелу, құланы әкелу, сояқтағаны бұрынғы тұнып тұрған табиғатты сол қаз қалпында сақтап, болашақ келер ұрпаққа соны жеткізу мақсатында, туризмді дамыту мақсатында құрылған енді қазір күнде жұмысын жасап атыр. Бірақ енді әрине бұл пандемия өзінің әсерін тигізеді, туризмдардан айналысып отқан нелерде біраз кішкене тұралап қалды, бірақ ол енді барлық жақта болып атқан жағдай ғой бұл. Енді болашақта жақсы болып кететін шығар, бірақ бір керемет құлап қалған, бір жабылып қалған бізде не жоқ. Бізде негізінен аңшылық, балық спорты сол ғой бізде негізінен. Сол жағынан бір қатты тұралап қалған дүние жоқ. Бірақ жалпы сондай салаларға жалпы әсері бар әрине. Халықтың деймін да қызығушылығы кішкене артып келе жатыр ғой. Әрине артып келе жатыр. Бұрын басқа көбінесе басқа ұлттың адамдары жүретін ондай жерде. Жоқ, қазір жылдан жылға көбейіп, туристер көбейіп жатыр. Сенбі жексенбі күндері қарасаңыз, Балқаш ауданына Алматы қаласынан ылғи ағылып жатқан үлкен жаңағы жолды алғамайтын көліктер, оның бәрі сол туристер ғой келіп жатқан. Бір жағы бұл ауданға қаражатты алып келеді. Енді қалдырады ғой әрине қаражат. Енді осы ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуына қатысты айта кетсең, жалпы бюджет қаражаты қандай салаларға басымдық беріліп жатыр дегендей. Жалпы енді өзіңізге белгілі Балқаш ауданы осы Алматы облысы орталығына Талдықорған қаласынан болсын, үлкен мегаполис Алматы қаласынан болсын, Шалғайда орналасқан аудан. Негізгі бағытымыз біздің аграрлы аудан, ауыл шаруашылық саласы. Енді мен өзім де сол ауыл шаруашылық саласын жетекшілік ететінмін. Сол жөнінде айтқанды өзімде жақсы көрем. Бізде қазір ауданда 15 селық округ бар, 32 мың халық бар. Тұрмыс жағдайлары шүкір дұрыс, қазір жақсы бізде барлық жағдайымыз. Енді бізде 28320 гектар суармалы алқап бар. Негізгі дақылымыз бізде күріш, өздеріңіз білесіздер. Енді біздің брендіміз күріш. 8861 гектар жерге күріш дақылы егіледі. 7030 гектар жерге арпа бидай. 200 гектар сүрлеуіндік жүгеріміз бар, қалғаны 12 мүн гектардай жаңаға көп жылдық шөп, яғни жоңышқа. Жоңышқа шөп қой бұл көп жылдығын. Осы мен біз мал азығымен, мысалы қарасаңыз, біз өзімізді ғана қамтып қоймай, осы Алматы маңындағы қалалар, ауылдар бар, мысалы Іле ауданы, Талғар ауданы, Жамбыл ауданы, осы ауылдарды қамтамасыз етсек, артық айтқандық болмайды, өйткені ала қалай шөп ору, шөп орағы басталады. Осы Алматы мен екі ортада өздеріңізді жүріп көрсеңіздер, ағылып жатқан шөп деген көліктер. Жазда кішкене құрғақшылық болды ғой бұл. Иә, енді биылғы жыл бізде айтып тұрмын ғой, негізгі дақылымыз күріш дақылы. Бұл күріш деген 117 күн мысалы таза суда тұрады. Бізде биыл су тапшылығы болды, себебі Қытайдан берілетін су, мысалға бұрындары Қытайдан Іле өзеніне берілетін су бұрындары 500-600 мың метр куб секундына берілетін. Қапшағайда 18 миллиардтың үстінде 19 миллиардтай даже су жинайтынбыз. Сосын бізге Қапшағайдан бізге жіберіледі су Ілегеше. Биылғы жылы 17 мың мысалы 700 дейма, біз Қапшағайға су жинадық, Қытайдан келетін приток 70 қана болып қалды. Ал 70 су беріп атыр, ал біз күрішке 550 куб су алып атырық. Күнде Қапшағай су қоймасына 2 сантиметрге түсіп, осы сезонның аяғына қарай даже Қапшағай қаласына ауыз су тапшылығы да қауіп төндірді. Енді осындай тапшылықтар болды бізде. Бізде екі канал арқылы күріш алқабына су беріледі. Бақанас магистралды канал, Тасымыр магистралды канал. Енді біз осы су тапшылығының арқасында, су тапшылығы біздің аудан, біздің облыстағы емес, жалпы республика көлемінде су тапшылығы болды. Өйткені мамандардың айтуынша биыл сондай су аз. Маловодный год деп өздері сөйлеп айтады. Су аз барлық жақта. Сол себепті бізде күріш дақылынан біз 1030 гектарды біз қысқарттық. 200 гектардай жүгері қысқарды, ол барлық жақта болды. Осы Қызылша алқабында да басқа да. Бірақ сонда да болса, біз қазір өзіміздің арпа бидайымызды жинап алдық. Қазір 19 центнер гектарын алдық. 13 мың үстінде тонна арпа бидай алдық. Күріш алқабында ору жұмыстары толығымен енді кішкене сәл-сәл бір қалды, бір 100 гектар шамалы гектарым. Негізгісін жинап алдық. 33 мың тоннадай астық күріш жинап алдық. Енді біздің ауданда қазір осы үш үлкен күріш ақтау цехы бар, 8 шағын үш завод бар, 8 шағын цехтар жұмыстайды. Осыларда қазір жұмыстарын, тарту жұмыстарын бастап жатыр. Жалпы осы ауданнан жаңағы шығатын күрішті қайдан сатып алуға болады? Оның жаңағы тауарлық белгілері бар ма, айта кетсеңіз? Бізде қазір Регул және Янтар деген сорт өсіріледі, сосын Бақанас сорты өсіріледі. Бізде енді
регулда янтарда Ресейден әкелінген сорт. Бізде бұл енді өзіміз мен енді ауыл шаруашылық саласында біраз жылдар жұмыс жасап жүрмін. Жылда ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне барамыз. Бір жыл алғандар келесі жыл міндетті түрде кеп алады. Мысалы біз екі күн боламыз ғой. Бүгін алып кеткенде ертеңіне жүгіріп келеді. Кеше сіздікін басып ек, керемет екен, анау екен, мынау екен деп. Сондықтан біздің күрішті мен мақтаймын. Жақсы біздің күріш енді. Теле дидардан жарнама жасап отқан жоқпын, бірақ сонда тұрса. Жоқ, жарнама жасау керек қой, өзіміздің отандық ғой. Біздің күрішімізді мақтауға тұрарлық. Регул деген сорт, бақанас, янтар деген сорт дегеніміз. Бақанастың күріші де бізде сеңіздер табады. Бізде енді үлкен шаруашылықтар бар, Бірлік агрофирмасы, Динара өндірістік кәсіпорны, Тамшыбұлақ жауапкершілік серіктестігі, ÖTES жауапкершілік серіктестігі деген осындай төрт ірі шаруашылық бар, қалған ұсақтар. Осы төрт өздерінің жаңағы несімен, атымен еще қаптап шығарады, мысалы сыртында логотипімен. Мен өзім жаңағы Алматы қаласында да, Талдықорғанда да, мына СПК-да бізден сатып алып, жетісу СПК-да, осы Талдықорған қаласында сатып отыр. Дүкенге барған кезде отандық өнім болса, бірінші кезекте соны таңдаймын. Сізде енді осы салада жүргеннен кейін бірінші кезекте отандық өнім таңдайтын шығарсыз, иә? Біз міндет, мен өзімізден басқа күріш жемейміз біз. Енді күріштен басқа қандай жаңағы өнім бар тағы? Бізде өнім сол енді сүт өнімдері бар ма мәселе? Мысалы енді, иә, қазір енді мал шаруашылығына тоқталатын болсақ, бізде мына егінмен қатар мал шаруашылығы жақсы дамыған аудан бізде негізінен. Бұрыннан бізде қазір 97 мың үстінде ірі қара өсіріледі, 105 мың ұсақ мал бар, 26 мың жылқы бар. Оның ішінде бізде қазір біраз жылдар болды осы мал тұқымын асылдандыру бағытына дейін қойылған аудан негізінен тұқымдық түрлендіру деген бағдарлама бар ғой. Сонымен жұмыс жасаймыз. Бізде қазақтың ақбас сиыры бар, Сандагер Труда бар, Абердин Ангус бар, Әулиекөл бар. Сосын қазір соңғы уақытта мына сүтті бақта Голштейн тұқымын әкеп жатыр. Осындай тұқымдар өсіріледі. Сонымен қатар бізде жаңағы 5 мың басқан алған 2 мал бордақылау кешені жұмыс жасайды. Бүгінгі күнде біреуі ÖTES Piazza деген бір мәселелермен тоқтап тұр. Оның қасында Динар Ранчо жауапкершіліктеу серіктестігінің 5 мың ғаналға мал бордақылау кешені бізде жұмыс жасап тұр. Енді бұның сыртында жаңа айтып отырсыз ғой, сүтті бағыттағы мысалы былтырдан бастап біздің ауданда дейін қой болса, Динар Ранчо жауапкершіліктеу серіктестігі шетелден, Голландиядан Голштейн деген тұқым алып келді, сүтті бағыттағы әкеліп ауданда сүтті бағыттағы жаңағы тауарлы сүт фермасын ашты, 1,5 басқа арналған. Бүгінгі күнде 40 тонна күніне сүт шығарады. Алматы қаласына жаңағы айналайын тағы да үлкен-үлкен фирмаларға өткізіп отыр. Өткізгенде өздері келіп күнделікті алып отыр. Енді ол былтыр ашса, биылғы жылы осын ұлғайту мақсатында тағы да сол мемлекеттен 500 бас Голштейн тұқымын алып келді. Сосын жаңа ғана тауарлы сүт фермасын кеңейту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазір ол жерде заманауи технология жұмыс істейді. Адам көп емес, робот бәрі. Оны осы жақтан да облыс басшыларда шетелден де біраз адамдарға көрсеткенбіз. Енді ол жағы бізде жақсы дамып келе жатыр деп айтсақ та, өзінің кәсібін ашып осылай жұмыс істеп жатқандар бар дейсіз ғой, иә? Бар, иә. Мысалы осы мына Динара Ранчода мысалға қарасаңыз, жаңағы тауарлы сүт фермасы бар, 5 мың басқа арналған мал бордақылау кешені екінші жұмыс істеп тұр. Үшінші бұл кісіде жаңағы асыл тұқымды мал, осы кісіде біразы, мысалы Абердин Ангустың 1-2 мың бастай осы кісіде ол бар. Қазақтың ақбас тұқымы, сосын Герифорд осы кісіде анау 2008 жылдар ма деймін, ең бірінші болып 253 бас осы Америкадан осы кісі Герифордты алып келген осы Қазақстанға, біздің ауданға келген. Содан бастап осы кісі міне асыл тұқымды малмен де, мал бордақылаумен де жаңағы сүтпен де айналысады. Оның сыртында бұл кісі егіні бар. Оның сыртында жаңағы мал сою цехі, құс сою цехі, күріш ақтау цехі бәрі осы комплекстің ішінде істеп тұр. Тамаша. Бауыржан мырза, енді жаңағындай өзінің кәсібін ашам деп сіздердің ауданға келетін болса, қандай мүмкіндіктер бар, көмек бола ма? Енді бізге, біз әрине ол инвесторларға келсе құшақ жая қарсы аламыз. Бізде енді қазір біз 3 миллион гектар, біздің ауданда жер бар, енді жеріміз өте үлкен, бірақ көбісі құмды аймақтар, жаңағы аса қорғалатын аймақтар бар, жаңағы қорықтар, резерват. Оның сыртында енді жаңағы біздің беретініміз ұсыныс, жерімізді ұсынамыз. Сосын әрине үкімет тарапынан берілетін көмек жағынан да біз көмектесеміз. Біз осы алдында бір инвесторлар келді, Америкадан да келді, Таймс Фуд деген фирма. Ол кісілерге де біз бір 2,5 мың гектар жерімізді көрсеттік. Егер де ол кісілер келіп көрді, болашақта жаңағы комплекс ашамыз, мал бордақылау алаңын ашамыз деп жатыр. Осындай мүмкіндіктер бар, кесе бізге қарсылығымыз жоқ. Ауданымыз қолайлы, әсіресе мал шаруашылығына
бізде қолайлы. Енді көрермендеріміздің арасында жаңа қызығушылықтары бар болса, әдейі сұрап жатқаным ғой. Жалпы мынау халықты алаңдататын тағы бір мәселе жол мәселесі. Енді ауданда жолдардың жағдайы қандай? Қандай жоспарлар бар деп? Бізде енді ауданда жол бізде қазір осы биылғы жылына дорожный карта заңсыз деп жұмыспен қамту жол картасы арқылы бізде қазір 2 миллиард 242 миллион теңгеге 30 объектінің жұмысы жүріп жатыр. Оның ішінде 24 объектінің жұмысы бүгінде аяқталды, 6 объектінің жұмысы жалғасын тауып жатыр. Оның ішінде айтайын дегенмен жаңа 12-сі осы ауыл ішіндегі жолдар, 12 объекті. Оның 11-і жаңағы мектептердің ішіндегі дәретханалар, біреуі мәдениет үйі, біреуі жаңағы балабақша, екеуі мектеп, 3 саябақ бар. Осылардың ішінде жаңағы 12 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізіліп бүгінде аяқтауға жақын қалды. Оның сыртында мына Алматы, Қарой, Алматы жиделі тас жолдарына да жөндеу жұмыстары жүргізіліп бүгінгі күнде бір 60-70% жолымыз түзеліп қалды. Қазір осы мына елбасының өзіміздің президенттің осындай саясатының арқасында қазіргі күнде бізде бұрын жолымыз шұңқыр-шұңқыр, қазір жоқ, жол жақсы. Жөнделіп жатыр, жылма жыл жақсарып келе жатыр. Оған да әжептәуір қаражаттар бөлініп жатыр. Мына жол картасымен 728 миллион теңге неге бөлінген жаңағы жолға ауыл ішіндегі жолдарына. Енді мына тысқары жолдарға осы облыстық трасса болғаннан облыстық басқарма жол басқармасы арқылы қаражат бөлініп жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мен жол болғаннан кейін көліктер жиі жүреді, жергілікті жаңа ауылдарда дамиды деген. Негізгі мәселе сол жол ғой. Қазір мысалы бұрындары осы айтып тұрмын, Алматы Бақанас тас жолы қиындау болатын. Қазір бірде бір шұңқыр жоқ, мен қазір мен келдім ғой. Жол жақсы. Енді одан ары қарай жаңа ауылдарға қарай баратын жолдарда да мысалы ең шалғай жатқан аудан Қарой ауылы. Қарой ауылына да средний ремонт биыл жоспарланған, бірақ енді жартысы бітті, жартысы келесі жылға жаперегайдайшы болып қалды. Келесі жылы аяқталса, онда ең шалғай жатқан Қарой ауылы, одан мына бағытында жиделі ауыл, осы екеуіне де жартылай жасалып бітіп қалды. Жалпы тұрғындардың әлеуметтік жағдайына байланысты аудан тарапынан қандай да бір көмектер беріліп жата ма? Мұқтаж отбасыларына, көпбалалы отбасыларға? Енді ол әрине тұрғын үймен қамту мәселесі. Иә, енді жаңа тағы да нені айтайын, жаңағы көпбалалы отбасыларға дегеннен қазір үлкен осы кісілердің мәселелері болып тұр ғой. Былтырғы жылы біз енді осы 27 көпбалалы отбасыларға үй бердік, оның ішінде 15-і бюджеттен берілдік, 12-сіне осы әкімдік арқылы сатып алып берді оны 27 отбасыға. Биылғы жылға да осы Бақанас ауылынан қазір 20 үй соғылып құрылысы аяқталды, міне 1-2 күнде үйді таратады, соның ішінде 5-еуі көпбалалы отбасыға беріледі. Қалғандар жаңа тиісті өзінің категориясымен алады. Енді ол ана мұқтаж жандарға қайырымдылықты бізде ондай азаматтар бар. Жаңағы айтып отырмын ғой, Бірлік агрофирмасы дедік, ол кісілер өздерінің жаңағы ауылына түгел қамқорлық жасап отыр. Бір ауылды сол жұмыспен қамтып отыр, мұқтаж жандарға көмегін көрсетіп отыр. Осындай азаматтар тағы да бар. Жаңағы Динара өндірістік кәсіпорынның төрағасы жаңа Атайбек Бақыт ағамыз, жаңағы Бірлік агрофирмасы Қыстаубаев Әбен ағамыз осындай мәрттік танытып көмек көрсетіп жатады. Жаңағы Әбдібаев Нарымбет ағамыз Балқаш жолдары. Оның сыртында мен жақын күндерде мысалы Марат Шаруажал деген үлкен ағамыздың иелігінде шаруашылық бар, ол кісі жаңағы мысалы Қарой, Көктал деген ауылдарға әр отбасыға мысалға бір-бір қап күріштен таратып шықты. Мысалға ол жағдай төмен, жоғары деп қарамай түгел таратып шықты. Сол сияқты, иә, осындай енді март жігіттер бар. Жалпы енді бұл халықтың санының өсуіне әсер етеді ғой, бәрібір көпбалалы отбасыларға мысалы қолдау білдіріп жатса, иә, мемлекет тарапынан. Жалпы ауданның халқында өсім бар ма? Өсім енді бүгінгі күнде 32 мың халық бар ауданда. Өсім жайлап-жайлап бар, азайып жатқан жоқпыз әйтеуір. Өсім бар. Қазір енді сырттан келіп жатқандар да бар. Қалаға ұмтылады ғой мысалы, жастар да басқа да бәрі қалаға көшіп кетіп отырады. Жоқ, дұрыс. Бірақ енді мысалға қазір бұрындары алғашқы тоқырау кездерінде бәрі қалаға көшіп кетті ғой. Қазір наоборот ауылда үйлер салынып жатыр. Үй салынып, бұрынғы алғаш кезде көшіп кеткен үңірейіп тұрған үйлер ондайлар жоқ қазір. Қазір наоборот керісінше үйлер салынып, ауыл ұлғайып келе жатыр. Бақанас ауылының өзі шағын ауыл еді, қазір міне
достықтың деген бір микрорайон қосылды. Енді келесі бетінен қазір жолдың келесі бетінен 40 гектар жерге жаңағы ЕКС жасалынып жатыр, инженерлі коммуналдық жүйесі жасалынып жатыр, жерге электр несі жаңағы электр сымдары тартылып, су тартылып жатыр. Келесі жылы тартылып біткеннен кейін, ары қарай келесі жылы ол жерге де үй соғылу жоспарлануда. Тағы да 5 қабат үйдің жоспары несі жоспары тұр, келесі жылға жаңағы 40 үйдің жоспары тұр. Биылғы жылға мына 20 үй беріліп жатыр. Бұның сыртында енді ауданда көп құрылыстар жүріп жатыр, жаңа айтып өттім бұ. Енді аудан әкімі қазір Ғалым Қасымұлы бізге келіп бер көп тың серпін пайда болды ауданға жаңағындай. Былтырларда бір 20 үй бердік, биыл 20 үй, тағы да 40 үйдің жері жасалынып жатыр. Оның сыртында ауданда жаңағы дене шынықтыру және спорт кешені салынып жатыр. 1 миллиард 100 миллион теңгеге. Бұның да 80% жұмысы бітіп, уже осы жылдың аяғына шейін береміз деп жоспарлап отыр. Тамаша. Бауыржан мырза, көп рахмет. Жалпы осылай өзіңізден де естіп қуанып отырмыз. Балқаш ауданы ары қарай да көркейіп, дами берсін, халқының әлеуметтік жағдайы көтерілсін деген тілектеміз. Иә, табысты болыңыздар, қамбаға астық көп-көп құйыла берсін. Рахмет. Хабарымызға қатысқан үшін көп-көп рахмет. Ал қадірлі көрермен, хабарымыз осымен тәмам. Жетісу адалдық алаңында есен аман жүздескенше.